Жалғастырамыз. Абай облысындағы 15 адамның өмірін жалмаған алапат орман өртінен кейін бізге ескі техника берілді. Осылай деген Успен орман шаруашылығы қызметкерлері оларға басшылық қызмет барысында қолдану үшін осыдан 49 жыл бұрын шығарылған өрт сөндіру техникасын ұсынған айтады. Алайда тозған техниканың жүргенінен гаражда тұрғаны көп дейді. Сондықтан оны қолданбай утилге жіберген жөн деп шағымданды. Начальник ЛПС Успенского лесничества Буденков Евгений Николаевич. Хотелось бы представить наше транспортное средство, на котором мы в данный момент работаем по тушению лесных пожаров. Данный автомобиль был после крупного пожара на передан с СПЧ города Семей. Год выпуска автомобиля 74-й. Состояние неудовлетворительное. Ремонтировать пока не имеем возможности. Алайда Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерватының басшылығы бұл ақпаратты жоққа шығарды. Айтуларынша ескі техниканы орман шаруашылығына 31 шілдеде берген. Яғни қызыл жалының кесірінен қолданыстағы техникалар жанып кеткенде ескі техниканы өрт сөндіруге жіберуге мәжбүр болдық деп отыр. Ал алапат орман өртін сөндіру кезінде Семей орманы мекемесінің 5 бірлік техникасы жарамсыз болып қалған екен. Енді олардың орнын толтыру үшін және орманшыларға жаңа өрт сөндіру техникасын алу үшін бюджеттен 1,5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Техникаларды кезегімен жаңартып жатырмыз дейді. Сонымен қатар шілде айында Доскар компаниясы Жак маркалы 2 жоғарғы өтімді автокөлік кілттерін тапсырды. Аталғандарын бәрінен бөлік 42 айында Ақ Ертіс қоғамы облыс әкімінің қолдауымен, Орынқайып Нұрлан Мырзаның қолдауымен, біздің тағы да басқа жабдықтармен қамтамасыз етілді.